Ақтау көшелеріндегі қарапайым шамдар энергия үнемдеуіш лампылар мен айналыстырылады. Былтыр пилоттық режимде бірнеше шамдар ауыстырылған болатын. Ал биыл 2 айдың ішінде барлық 7000 шамды ауыстыру жоспарланып отыр. Бұл жүйе толығымен автоматтырылған, яғни тәулік уақытына қарай жарықты реттеуге болады. Мамандардың айтуынша, бұл энергия қоры мен коммуналдық қызметтерге жұмсалатын шығынды 60%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Болашақта мұндай ақылды лампыны облыста жаппай орнату жоспарда бар. С одной стороны, это біріншіден бұл жасыл экономика жобасы, екінші жағынан цифрландыру, ал үшіншіден инвестициялар, өйткені бұл жобаны жүзеге асыруда Қытай, Ресей мен отандық компания инвесторлар тартылды.